Құрметті оқырмандар, облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен Абай апталы өтіп жатыр. Барша оқырмандарды Абайдың өлеңдерін жатқа айтып, қара сөздерінің мән-мағынасын осы бүгінгі ұрпаққа насихаттауға атсалысуға шақырамыз. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін, шын күлерлік ер табылса жарайды, болса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу құлақ қояр ұққанынша сөз мәнісін білдірілік кейбіреуі бар абайлар әрбір сөзді өз қалынша. Шын көңілмен сүйсе екен кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен жанса күйсе, қырмызы қызыл жібек бозбалалар, оңғақ бұлдай бұлғайды бір дым тисе. Керек іс бозбалаға талап қылып, әртүрлі өнер, мінез жақсы қылып, кейбір жігіт жүреді мақтан күйлеп, сыққа пысық келеді көзге сынық. Жолдастық, сұхбаттастық бір үлкен іс, оның қадірін жетесіз адам білмес, сүйікті ер білген сырын сыртқа жаймас, артыңнан бір ауыз сөз айтып күлмес. Біреуді көркі бар деп жақсы көрме, лапылдақ көрсе қызар, нәпсіге ерме, әйел жақсы болмайды көркіменен, мінезіне көз жетпей, көңіл бөлме. Кемдігін қызық дәурен тату өткіз, жетпесе біріңдікін бірің жетпес. Күншіліксіз тату бол шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естең еткіз. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, біріңнің бірің сөйле сөзін тосып. Біріңді бірің қызар құрмет етіз, тұрғандай бейне қорғын жанын шошып. Жасалды деп, малды деп, пайдан алма, кедей қызы арзан деп, құмарланба. Ары бар, ақылы бар, ұяты бар, ата-ананың қызынан қапыл қалма. Үйіңе тату құрбың келсе кіріп, сазданба сен қабақпен имендіріп, ері сүйген кісіні ол да сүйіп, қызмет қылсын көңілі таза жүріп. Құрбыңның тәуір болсын өз мінезі, абыройлы қалжыңмен келсін сөзі, көкірегінде аяу жоқ, қиянат жоқ, қажымас, қайтайнымас, қайран тату. Пайда деп, мал деп туар ендігі жас, еңбек пен терін сатып түзден жимас. Ары бар, ұяты бар, үлкен де сен, өзі зордың болады, ақы да зор. Көп жүрмесі жеңсік қойлық тез ақ тоза, жаңғырағы жеңсік құмар жатқа боза, күнде көрген бір беттен көңіл қайды, қылт еткізбес қылықты тана жоза, толқынын жүрегінің қартай тамыр, бүлк еткізбес қалайша соқса тамыр, жар көңіліне бір жанын пида қылып, білместігің бар болса қылар сабыр.